Желіде жақсы жаңылық, кімдердің жалақысы көбейеді. Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, сіз білген және де сіз күткен арнаға қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз, жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін әлендеше бастадым. Келесі жылдан бастап кімдердің жалақысы өседі? Келесі жылда су шаруашылығы мамандарының жалақысы өседі. Бұл туралы су ресурстары және де ирригация министрі Нұржан Нұржігітов Қарағанды облысының ресми іссапары барысында мәлімдеді, деп хабарлайды massagi.kz тілшісі. Биыл қазсушылар қызметкерлерінің еңбекақысы орта есеппенен 25%-ға өсті. Еңбекақысы тарифі есебінен төленетіндердің де республикалық бюджеттен алатындардың да айлығы көтеріледі. Келесі жылда біз су саласындағы мамандардың еңбекақысын көтеру бойынша жұмысты жалғастырамыз. Еліміздің су қауіпсіздігін қамтамасыз ететін мамандардың еңбегі лайықты түрде бағалануға тиіс, деді министр. Еске салайық, бұған дейін еңбек және де халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова Қазақстанда қанша адам еңбек төлемін жалақы алатынын айтты. Қазақстанда 1 800 000 адам ең төменгі жалақы, яғни 85 000 теңге алып жүр. Оның ішінде шамамен 361 000 азаматтық жұмысшылар, деді Светлана Жақыпова. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.